Сәлем достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай өте дәмді әрі оңай профитроли жасаймыз. Алдымен суымызды және майымызды салып қайнатамыз. Қайнағаннан кейін үстіне ұнымызды салып, барлығын араластырамыз. Жұмыртқаларымызды бірте-бірте бір-бірлеп саламыз. Осылай барлығын араластырамыз. Басында бірікпей тұрады, одан кейін кішкене қатты араластырғаннан кейін бірігеді. Осылай пакетті кесіп, осылай форма жасап, осымен 180 градуста 30-35 минутта пісіріп аламыз. Осымен профитролиларымыз дайын болады. Оған дейін кремімізді дайындаймыз. Алдымен сүтімізді құйып аламыз, оны кішкене қайнатамыз. Оған дейін басқа ыдыста 2 жұмыртқамызды және қантымызды салып, барлығы біріккенге дейін араластырып аламыз. Ұнымызды салып, тағы барлығы біріккенше араластырып болғаннан кейін қайнап тұрған сүтіміздің үстіне осылай құямыз. Араластырып, қою масса болғанға дейін баяу отта осылай жасаймыз. Осындай қою масса шығады. Үстіне майымызды салып, барлығын араластырып, осымен профитролилеріміз осылай қызарып, 2 есе масса болып пісіп шығады. Профитролилар піскеннен кейін суытамыз. Суығаннан кейін осылай ортасын кесіп, жаңағы заварной кремімізді саламыз. Осылай ішіне құйып, бетін қалағаныңызша безендірсеңіздер болады. Мен шоколад жақтым. Осымен өте дәмді қарапайым заттардан жасалатын профитролилеріміз дайын. Видеоны лайк, комментарий жазып және подписка жасап кетіңіздер. Сіздермен болған Гүлдана ас болсын.